Өскеменде 9 жыл бұрын пайдалануға берілуі тиіс болған колледждің құрылысы әлі шала күнде тұр. Алқам-салқам шыққан ғимаратты сол маңдағы халық заброшка деп атап кеткен. Нысанды салуға еліміздің білім және ғылым министрлігі тапсырыс берген. Сақалды құрылысқа айналған ғимарат кейіннен Өскемен қаласы әкімдігінің балансына өткен. Қараусыз қалған колледждің болашағы жайлы шығыстағы әріптесім Жанболат Санияз біліп келді. Колледж құрылысы 2011 жылы басталған. Мердігер компания 4 миллиард теңгеге жұмысты толық аяқтауы керек еді. Бірақ бір жылдан кейін құрылыс технологиясы бозылды деген себеппен жұмыс тоқтайды. Ғимаратты тұрғызуға бөлінген қаржы да талан-таражға түседі. Сол кездегі білім және ғылым вице-министрі Саят Шаяхметов пен елде салынып жатқан білім мекемесіне жауапты Александр Пак ұсталып сотталған еді. Балалар бір заброшка деп ат қойып алған, иттер қаптап жүр жанында. Мен немерем, например, жүргізбеймін кешке таман ана жерде, иттерден қорқынышты. Сол енді жүрегі ауырады, енді соны қайтадан да істеу керек қой, ары қарай жалғастырып. Жоспар бойынша мұнда жыл сайын мыңға тарта студент білім алып, еліміздің машина жасау саласына өз үлестерін қосулары қажет еді. Бірақ жоба сол күйі арман болып қалды. Қазір бұл іспен облыстың құрылыс басқармасы айналысып жатыр. 2019 жылы нысанның техникалық жағдайы тексерілген. 2 жыл бұрын жобалық сметалық құжатын әзірлеу басталған. Название нового проекта. Жаңа жоба 880 дарынды балаға арналған мамандандырылған мектеп деп аталады. Жобаға қанша қаржы қажет екені сараптама қорытындысынан кейін белгілі болады. Қараусыз құрылыс маңындағы тұрғындар онда материалдар аяусыз тоналып жатқанын айтады. Расында да төселген тастар қопарылып, орнатылған терезелердің орны бос тұр. Бүлінгені де көп. Өзім көрдім, бір екі әйел мен еркектің машина әкеп қойып, бір темір ме, терезе ме бір деңгілерін әкеп жатқанын көрдім. Тонап жатыр, күзетші жоқ. Осылайша бастапқыдағы колледж мектепке айналып, тек 4-5 жылдан кейін ғана пайдалануға берілуі мүмкін. Оның өзі күмәнді. Өйткені 4 жыл бұрын қала әкімдігі машина жасау саласының мамандарын оқытып, ғимараттың қайта даярлау орталығына айналатынына сендірген еді. Шығыс Қазақстан облысынан Жанболат Санияз, Атамекен Бизнес арнасы.